Қайырлы күн, достар! Қалайсыздар? Эфирде отырған Сәуе апай, Орал қаласынанмын. Би Эпик компаниясының жасушалық өнімдері Элевитті және Бикардионы және Акселеритті қолданамын, достар. Мен бұл Бикардионы өте жақсы көремін. Бикардио — азот тотығының күшейткіші, жүрек денсаулығын және жақсартуға арналған керемет өнім. Мен күнделікті қолданып ішіп, бүгін осы бір ай ішкеннен кейін жаңағы өзімді тексеріп көргім келеді. Енді Бикардио өнімі өте тамаша, өзіме ұнайды бұл өнім, достар. Таңқурай дәмі бар бұл Бикардионың, дәмі де керемет. Жүрек, жаңағы қан тамыр жүйесін қолдайды және төзімділікті арттырып, біздің қан айналымызды жақсартуға да зор көмегін тигізетін өнім. Бұл ең бастысы, құрамында азот тотығының күшейткіші бар, достар. Табиғи түзілуінің кешенді түрде жаңағы ынталандырып жүргізеді, достар. Бикардионың қандай артықшылықтары бар? Бикардионың артықшылығы өте керемет: ішкен сайын жүрек денсаулығымыз жақсарып, менің қан қысымым қалыпты, 64 жастамын, қан қысым қалыпты. Бұрын менде қойылған жаңағы диагноз бар еді, қант диабетінің жаңағы екінші түрі деген. 14-тен 12-ге түсіп, қазір 6-да тұр. Күні кеше жаңағы тапсырып шықтым мен өзімнің жаңағы сынамамды. Міне, холестерин де түсті, холестерин де түсті. Міне, қан деңгейі де өте керемет, достар, сондай жақсы. Мына жүрегімді де тексеріп тұрмын осы Бикардионы ішкеннен кейін. Енді жасым 64-те, осы жүрек денсаулығын тексертіп, кардиограммаға түсіп, міне, өте тамаша, ол да жақсы күйде, достар, жақсы күйде. Міне, кардиограммаға да түсіп шықтым, өте жақсы, қалыпты. Бұл жаңағы Бикардионың артықшылығының біріне, достар, және азот тотығының табиғи түзілуін ынталандырып, бұл жаңа қан айналымын жақсартады және тамырларымыздың серпімділігін жақсартады, жүрек денсаулығын қолдайды. Міне, әдемі, сыртында екі жүректің суреті тұр. Қан қысымын қалыпқа келтіреді, мен қан қысымым көтерілмейді, достар. Кофеинсіз физикалық жаңағы төзімділік пен энергияны арттырады. Мына енді жаңа немерем жүр, міне, қасымызда. Осы отырғанда немере бағып отырмын. Мына физикалық жүктемеден кейін де жаңа қан қысымымыз көтерілмейді, жүрегіміз жаңа жақсы, өзінің күнделікті ритм қалпынан ауытқымайды, өте керемет. Құрамында мына Бикардионың, достар, Л цитрулин бар, Л аргинин бар, калий нитраты бар, фолий қышқылы бар, долана бар, қызылша бар, коэнзим Q10 бар, В6, В12, С, Д дәрумендері бар, Д3 бар. Бұның құрамында жаңа фолий қышқылымен қатар магний бар екен. Глютенсіз, лактозасыз, глутаматсыз өнім, өте керемет. Мен өзім қолданғанда осы мынандай стик түрінде, міне, қараңыздаршы, керемет, қолдануға да ыңғайлы. Күніне жаңағы 200-250 миллиграмм суға ерітіп, күніне бір рет қабылдадым. Енді сол қарайын деп отырмын өзімді тексеріп. Міне, тестін алдым, тестін алдым, көрейік енді менің тілімде. Супер, қып қызыл, керемет. Менде оксид азот бар, достар. Міне, қып қызыл осындай ішінде тест, мына пакеттің ішінде келеді, міне. Менде азот тотығының күшейткіші бар деген сөз. Қып қызыл тест, бір ай іштім, керемет. Жүректеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар. Жүрек соқса, біз де өмір сүреміз. Рахмет баршаңызға.